Ал облыс орталығында стихикалық полигондар қалыптасуда. Тұрғындар үйлерінің алдында қоқыстың жойылуын көруге мәжбір. Желдің әсерінен қоқыс ұшып, жағымсыз иістер шығарады. Біздің түсірілім топ қаланың бірнеше ауласына барып, ондаған мәселенің басын ашып келді. Шілде айының соңында юбилейный көшесінің алаларының біріндегі контейнердің жанындағы қоқыстың үйіліп жатқаны туралы хабарладық. Тұрғындардың өтінішіне жауап берілді, қоқыс шығарылды. Аулада тіпті контейнерлік алаңды ауыстыру бойынша жоспарлы жұмыс басталды. Бірақ тағы да сол жерде адамдар ескі жиһаздармен қатты тұрмыстық қалдықтарын шығарып үлгерді. Нормально, чище, да? Иногда бывает куча, ну, вовремя убирать. Я бы сказала, не обижает. Тут ванизм нету, хорошо. Чище порядок, убирают. Тут вообще куча была, забрали они. Забрали, потому что мы позвонили, сказали, там деревья, не наш мусор. А так убирают, убирают. Правда, каждый день, но бывает и поздно приезжают ночью, но убирают. И у нас же еще люди, которые там берут все вот оттуда, вот эти, из-под пива бутылки, баночки вот эти, вот они все это перекидывают, выкидывают. Вот, ну и люди сами, конечно. Кто-то докинет, кто-то не докинет, кто-то не донесет. Ал Назарбаев 27-29 мекен жайдағы үйдің ауласында қоқыс үйіліп жатыр. Контейнер алаңы келесі аулада орналасқан. Көбінесе тұрғындар қоқыс пакетін жеткізбей жол бойы тастап кетеді. Жануарлар мен құстар оны шашадау кеп. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылығы туралы кодексінің 505 бабында абаттандыру ережелерін бұзғаны үшін жаза қарастырылған. Ол бойынша 2000-нан астам хаттама толтырылған. Алайда заң бұзушылық тыйылар емес. Жалпы Көкшетау қаласы бойынша биылғы жылы қоқыстарды шығару бойынша 4 мердігерлік ұйыммен келісім шарт жасалды. Сонымен қатар ірі көлемдегі қатты тұрмыстық қалдықтарды шығару бойынша келісім шарт жасап, ірі қалдықтарды шығару жұмыстарын жүргізуде. Сонымен қатар Көкшетау қаласы бойынша стихиялық қоқыстарды шығару бойынша жұмыстарды жүргізіп жатыр. Жалпы саны 181 алаңды құрайды. Тұрмыстық қатты қалдыққа жатпайтын көлемді ірі қоқыстарды бөлек шығару керек. Бұл құрылыс қалдықтары тұрмыс техника қажетсіз жиһаз. Көбінесе бұл қоқыс жәшіктердің маңайында тасталады. Ебедейсіз тұрған зат қоқыс тасымалдаушыларға да кедергі келтіреді. Вывоз производится на регулярной основе ежедневно. Қоқыс шығару үнемі күнделікті жүргізіледі. 800-ден астам контейнерлермен жұмыс жасаймыз. Сондай-ақ соларды бояуды жуымен айналысамыз. Тарифті өткен жылы мәслихат бекітті. Абаттандырылған үйлерден 500 теңге, жеке сектордан 580 теңге. Оны біз 1 тамыздан бастап қолданамыз. Егер жөндеу қалдықтары болса, кірпіш контейнерге лақтырылады. Бұл біздің жұмысымызды қиындатады. Техникамыздың бұзылуына әкелуі мүмкін. Тұрғындардың қоқысты шығару және жинау үшін ақылы төлем бойынша берешегі көп. Қаражаттың жетіспеушілігі қаланы таза ұстау қабілеті мен күнделікті шығындарды өтеуге теріс әсер етуі мүмкін. Айымгүл Назарова, Эльмира Оспанова, Әлшер Шакубаев, Темірлан Салимов, Көкше ақпарат.